жатсыздар ма? Егер де сіз маусымдық жұмысшы болған жағдайда, жұмыс жасаған уақытыңызда, жұмыс берген азамат немесе мекеме сізге міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне жалақы деңгейінің 3% төлеу керек. Бірақ 18 000 теңгеден аспау қажет. Қызметкерлер, оның ішінде азаматтық құқықтық сипаттағы шарттар бойынша табыс алатындар өз табысын 2%, бірақ 12 000 теңгеден аспайтын мөлшерде төлейді. Ал маусымдық жұмыстар аяқталған кезде әр азамат өзі үшін, яғни дербес төлеуші ретінде ең төменгі жалақының 5% немесе 3000 теңге төлеу керек. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы Қазақстан Республикасының заңы 5-ші бабының 3-ші тармағына сәйкес соңғы 12 айға төлем болу керек. Тиісті төлемдеріңіз болған жағдайда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде мәртебеңіз сақтандырылған болады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде сақтандырылған азамат Алматы, Нұр-Сұлтан, Шымкент және тағы басқа облыстарда кез келген ауруханада жоспарлы түрде жоғары технологиялық, қымбат және тағы басқа медициналық көмектерді алатынын назарларыңызға сала кетейік. Сұрақтарыңыз болған жағдайда Кол орталық 1406 телефонына хабарлассаңыздар болады. Аталған мүмкіндіктер сіздердің игілігіңіз үшін екенін ескергеніңіз жөн.